Osman İmperiyası'nın en ulu padişahı Sultan Süleyman өлер алдында өзінің бас қолбасшысын шақырып, оған үш тілегін білдіреді. Біріншісі, оның табытын империядағы ең білікті дәрігерлері көтеріп апарсын деп өсиет қылады. Екінші өсиеті, табытты апара жатқан жолда алтын ақшалар мен асыл тастар жол бойы шашылсын. Үшінші өсиеті, қолдарым жұртқа көрінетіндей етіп, табыттан шығарып қойылсын. Әскер басшы падишахтың мұндай өсиетін ұқпай, оның мән-мағынасын сұрағанда, Сұлтан Сүлеймен оның мәнін былай деп түсіндіріпті. Табытымды ең білікті дәрігерлер көтерсін деуімнің себебі, заманның ең білгір дәрігерлерінің өзі өлімге төтеп бере алмайтындығын жұрт білсін. Алтындарым мен асыл тастарымды жол жөнекей шашып барсын дегенім, жұрт білсін, қанша дүние байлық жинасақ та, қанша дәулетті болсақ та, бәрі осы дүниеде қалады. Ешкім оларды өзінен бірге о дүниеге алып кетпек емес. Екі қолымды табыттан шығарып қойыңдар деуімнің себебі, бәрі білсін, жер бетінің падишахы, Сұлтан Сүлейменнің өзі бұл фәниден қолы бос кетті.